Қызылорда қаласында мектеп оқушылары жаппай бұрыш баллонынан уланды. Оған 7-ші сынып оқушысының әжетханаға бұрыш спрейін себуі себеп. Салдарынан мұғалімдер түскі ауысымдағы сабақты тоқтатып, оқушыларды эвакуациялауға мәжбүр болған. Ал жағдайы қиындаған 23 бала дәрігерлердің көмегіне жүгінсе, 5 оқушы әлі де ауруханада ем қабылдап жатыр. Өткір иістен уланған жасөспірімдер жедел жәрдем көлігімен облыстық балалар ауруханасына жеткізілген. Қазір бұл оқиғаға қатысты бұзақылық бабымен қылмыстық іс қозғалып тергеу жүргізіліп жатыр. Номері 9-шы мектептен 23 бала белгісіз өткір иісті затпенен, улануменен келіп түсті. Сол 23 баланың 5 баласы жағдайларының ауырлығына байланысты бөлімшеге жатқызылды. Бір бала реаниматолог дәрігердің бақылауында. Түскен кезде балалардың жағдайы жүрек айыну, бас айналу, ішінің ауырсынуына, тамағының жыбырлауына және ащы дәм келуіне шағымданып келді.